Беларусияда жұмыс істемейтін бос жүрген адамдар бұдан былай салық төлейді. Айыппұлдың көлемі де аз емес, 170 евро. Ел президенті Александр Лукашенко осындай жарлық шығарған. Бүгін, яғни 20 ақпан, жұмыссыздардың салық төлейтін ең соңғы күні. Алайда Беларусия халқы салық төлеуге емес, керісінше жаппай наразылық білдіріп көшеге шықты. Қарапайым халық, біз арам тамақ емес, біз деген ұранмен Минск, Могилев және тағы 4 қалада митингке шыққан. Наразылық білдірген 2000-нан астам адам заңның күшін жоюды талап етіп отыр. Егер билік халық үніне құлақ аспаса жұрт, 25 ақпан күні қайтып наразылық акциясын ұйымдастырмақ. Лукашенко әлеуметтік тәуелділіктің алдын алу деп аталатын президенттік декретке осыдан 2 жыл бұрын қол қойған еді. Ресми деректер бойынша республикада билік арам тамақ деп есептейтін 500 мыңға жуық адам бар екен.